Кербұлақ ауданының қойнауы толған байлық. Жетісу өңірінде астықты ең көп өсіретін аудан осы. Тауының сай саласы толған төрт түлік. Кеннің де төрт түрі бар. Өнеркәсіп саласынан бөлек инвестиция тарту, туризмді өркендету жақсы жолға қойылған. Әр саладағы даму көрсеткіш осыны көрсетіп тұр. Күреңбел жерінде алда сүйіншілеп жеткізер жаңалық көп. Бірнеше кәсіпорын ашылып, тұрғын үй, тәрбие ошақтары қолданысқа берілмек. Кербұлақ аграрлы аудан. Биыл егіс алқабы 114 мың гектарға жетті. Соның тең жартысында дәнді дақылдар себілген. Жаңбырлы ауа райының арқасында өнім бітік шықты. Шаруалар гектарына орташа есеппен 18 центнерден өнім жинап жатыр. Астықтан бөлек бұл өңір картобымен де атақты. Осы жылы 950 гектар аумаққа егілген. Әр жылы күзде тонна өнім алады. Ерекше айта кететіні, Күреңбелде 2 жылдан бері қант қызылшасы да себіледі. Ең басты инновациямыз тамшылатып суғарып отырмыз 500 гектар алқапты қант қызылшасын. Сонымен қатар бізде бау бақшалары бар, 600 гектар жерде егіп отырмыз. Сонымен 10 аткорм дейді ғой, жаңағы бордақылау алаңдарымыз бар. Жалпы ауыл шаруашылығы жақсы қарқынды дәнді отыр. Қазіргі енді егіп жатқан дәнді дақылдарымыздың жалпы өнімділігі 18 центнерден гектарына айналып отыр. Аудан жұрты инвестиция тартудың да игілігін көріп келеді. Нақты мысал, Алацен цемент зауытын айталық. 600-ге жоқ жергілікті тұрғынды жұмыспен қамтыған. Алып кәсіпорын тәулігіне 3,5 мың тонна цемент өндіреді. Оның сыртына біз енді көптеген әлеуметтік шараларға қатысып отырамыз. Мысалы, қазір мектепке жол акциясы келе жатыр. Біздің мына Сарыөзек кентінде өзіміз жаңағы кен алатын жердегі Бәшіше ауылында, бірақ завод Қызылжар округінің жерінде болсын, сол жердегі әлеуметті төмен балалардың киім кешектерін алуға, оқу құралдарын алуға деген біз көңіл бөлуге тырысамыз. Жыл басынан аудан экономикасына 12,5 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылған. Ірі жобалардың бірі шоғырландырылған құрылыс тау-кен компаниясы серіктестігі қолға алған тау-кен байыту кешені. Іске қосылса жылына 860 мың тонна мыс концентратын шығарма. Қазір дайындық жұмыстары жүріп, Сарыөзектегі сақтау қоймасына қажетті құрал материалдары жеткізіліп жатыр. Жоба сәтті жүзеге асса, 2000-нан астам адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Бұның жұмысы Европадан жаңағы СНГ елдерінен келіп алған жүктерді осы қоймада сақталуы. Бұл жерге келіп атқан жүктер бұнда жаңағы диірмен, ұсақтағыш, оған құрамдас бөліктер келіп отыр. Жылы қойма бар, одан кейін суық қойма бар, сол жерлерде сақталады. Ауданда әлеуметтік саланы дамытуға да баса назар аударылған. 51 медициналық нысан жұмыс істеп тұр. Саны тағы да артады. Сарыөзек ауылында жаңа емхананың құрылысы аяқталуға жақын. Емдеу мекемесі халықтың медициналық көмекке қолжетімділігін анағұрлым арттырды. Өте бәріміз қуаныштымыз. Потому что біздің ескі зданияда, ескі поликлиникада орын жетпей, екі дәрігер бір кабинетте отырады. Қазір енді мұнараға келгенде, нараға көшіп келгенде бәрі условия бар ғой. Бәрі новая аппаратура бізде болады. Компьютерная томографияны орналып тұрады. Енді бәрі жеке-жеке врачтар, бәрі жеке кабинетте отырады. Тұрғындарды баспанамен қамту да басты назарда. Сарыөзек ауылында 3-60 пәтерлі тұрғын үй салынып жатыр. Оның бірі тамыз айында пайдалануға берілмек. Қалған екеуінің құрылысын жыл соңында аяқтау жоспарланған. Қолданысқа берілсе, әлеуметтік осал топ өкілдері мен үйі апатты деп танылғандар бірінші болып қоныс тойын тойлайды. Бізде жалғыз үйі апатты болып тіркелген кезекте тұрған жалпы 85 адам бар аудан бойынша. Оның Алла бұйыртса осы жылдың, ағымдағы жылдың 30-шы қарашасына дейін 60 адам тұрғын үйге иелі болады. Бізде жалпы тұрғын үй кезегінде 1563 адам тұр. Оның 563-ші әлеуметтік осал топтарға жатады. Бұдан бөлек 15 ауылда 50 жер үй салынып жатыр. Оның төртеуі Жоламан елді мекенінде бой көтерген. Бұл баспаналар да биыл қолданысқа берілмек. Жергілікті тұрғындар ауылдағы оң өзгеріске қуануда. Туған жерім алтын бесігім дейміз ғой, енді міне балаларды осылай үйреттік. Ауылымыз көркейіп жатыр, кеңейіп жатыр. Жаңа ғимараттар салынып жатыр, мінекі жаңа үйлер салынып жатыр. Күндіз-түні тынбай жұмыс жасады. Бұл азаматтарға үлкен рахмет.
Бұл ауылда Қуаныш балабақшасы жақын күндері есігін айқара ашады. 75 балаға арналған тәрбие ошағы тәрбиешілерді таңдап дайындық жұмыстарын жасап жатыр. Неше жыл бос тұрған ғимарат болған. Совсем уже не қылмаған, тозып кеткен болған. Соны міні ауылымызға балабақша керек болғаннан кейін, кезекте көп бала тұрғаннан кейін осы ғимаратты жасадық міні, осындай неге дейін жеткізіп міні. Заманауи немен барлығы, осы балаларымыздың болашағы үшін барлық жағдайды жасадық. Ауданда туризм саласы да жақсы жола қойылған. Саяхатшыларды қабылдайтын 12 нысан жұмыс істеп тұр. Ең атақтысы Шоқан Уәлиханов атындағы Алтын Емел мемориалдық музейі. Онда мыңнан аса жәдігер қойылған. Қазақ халқының тұтынған бойтұмарын өз көзімен көруге келушілердің саны жыл өткен сайын көбейіп келеді. Мен музейге бүгін алғашқы рет келіп отырмын. Бұл музейде Шоқан атамызды ұстаған заттары, киімдері, кітаптары, қолжазбаларын көрдік. Шоқан атамыздың басына дұға бағыштап зират еттік. Жарқын Ұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы.